Ömür boyuna bas bostandığından ayrılsın. Almatı'da 5 adamda atıp öldürgen Игорь Дужновқа прокурор осындай қатаң жаза сұрады. Күдіктінің қанды қылмысқа қасақана барғаны дәлелденді деген мемлекеттік айыптаушы мұндай қатыгез адамның енді бостандыққа шығуы өте қауіпті деп отыр. Бүгінгі сот процесіндегі жар сөзде жәбірленуші тарап күдіктінің жұбайы мен қызын да қылмыстық жауапкершілікке тартуды талап етті. Дужновтың әйелі Анаида Демирчан күйеуін қылмысқа араңдатқан деп санайды. Қайтыс болғандардың туыстары. Ал Дужновтың өзіне айтты. Сот процесін онлайн бақылаған тілшіміз Сымбат Қалымбекұлы толығырақ айтып берсін. Алматыда 5-1-дей адамды аңшы мылтығымен жайратып салған Игорь Дужновқа қатысты сот аяқталуға жақын. Бір айға созылған атышулы процесс бүгін жарыс сөзге жетті. Сотта ең алдымен прокурор күдіктіге тағылған айып толығымен дәлелденгенін алға тартып, дәйектерді тәптіштеп тұрып түсіндірді. Соңында судьядан қанды қылмысқа қасақана барған Дужновқа ең ауыр жаза кесуді сұрады. Дужнов кінәсін мойындаған жоқ. Күдікті өз ісіне еш өкінбейтінін де айтты. Осы жайттарды ескере отырып, оның мүлкін тәркілемей, өмір бойына бас бостандығынан айыруды сұраймын. Жазасын аса қауіпті қылмыскерлерге арналған түзету мекемесінде өтесін. Жәбірленуші тарапта талап тілектерін айтып қалуға тырысты. Олар бірауыздан мемлекеттік айыптаушының айтқанын құптап, мұндай қанды қол қылмыскерлер қалған өмірін темір торда өткізу керек деп есептейді. Қайғылы оқиғадан кейін жесір қалған Альфия Байғазиева судьядан Дужновтың жұбайы мен қызын қоса қылмыстық жауапкершілікке тартуды сұрап отыр. Оның айтуынша Анаида Демирчан қолын қанға малған күйеуінің нағыз сыбайласы. Дужнов жазасын өтеу кезінде туыстарымен кездесу құқығынан айырылуы тиіс. Оның барлық мүлкі тәркіленсін. Сосын Дужновтың жұбайы Анаида Демирчан мен қызы Кариненнің үстіне қылмыстық кодекстің 430-шы бабы сот үкімін орындамау бойынша қылмыстық іс қозғалуын сұраймын. Сондай-ақ ол күйеуін қылмысқа итермелеп сыбайласы болған. 55 жастағы күдіктінің өзі кінәсін сол күйі мойындаған жоқ. Дужнов заңсыздыққа қарсы тұрып, отбасым далада қалмау үшін осындай қадамға мәжбүрлі түрде бардым деп міз бақпады. Ал Луганскіде бейбіт тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз еттім дейді сотталушы. Мен Украинада бейбіт адамдарды қорғадым. Себебі мен зұлымдыққа қарсы адаммын. Ал Алматыдағы оқиғаға тоқталсам, олар менің үйіме кіріп, отбасымды заңсыз қуып шыққылары келді. Мен балаларымды қорғадым. Қорғау міндетім. Шабуыл жасауға, марқұмдарға ешқандай өшпенділігім болмады. Баланың құқығы әрқашанда биік болуға жет. Өткен жылдың 42 айында Дужнов соттың қаулысын орындауға келгендерге ауласында оқ жаудырған болатын. Ақбұлақ ықшам ауданындағы осы қанды оқиғадан екі полиция қызметкері сот орындаушысы үйдің жаңа иесі мен оның досы қаза тапты. Жалпы оған кісі өлтіру, билік өкіліне шабуыл жасау, оқ-дәрілерді заңсыз сақтау және басқа мемлекеттің аумағында қарулы қақтығысқа немесе соғыс қимылдарына қатысу секілді айыптар тағылған. Атышулы істің нүктесі алдағы бейсенбіде қойылмақ. Сымбат Қалымбекұлы, Алмас Нұрдос, КТК.